Шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp желісіне көрермен жол-көлік оқиғасы бойынша видео жіберді. Мұнда Toyota мен Nexia автокөлігі соқтығысқан. Оқиға Жаңабазар ауылының маңында болған дейді видеоны түсірген азамат. Автор басқа мәлімет берген жоқ. Темірлан тас жолының бойындағы 17-ші үйдің подъездінен өрт шыққаны жайлы 101 сым тетігіне суыт хабар келіп түседі. Оқиға орнына бір арнайы техника 7 өрт сөндіруші келіп, тұтанған электр жәшігін сөндірді. Когда они стали там возиться, опять еще хуже взрыв раздался. И когда уже вышли, уже счетчики все горели. Пожарник, вы сами, да, звали? Да, сами звали. Қазір оқиғаның мән-жайын анықтаушылар анықтап жатыр. Өртенген жәшіктерді жауаптылар аз уақыттың ішінде қалпына келтіруге уәде етті. Таяуда жаңа талап елді мекенінде Абдыраимов көшесінде Volkswagen мен Toyota автокөлігі соқтығысып қалады. Соқтығыстың салдарынан Volkswagen автокөлігінің жүргізушісі көлігінің рөлін игере алмай электр бағанасына барып соқтығысқан. Көліктерге айтарлықтай материалдық шығын келді. Енді кінәлі жүргізушінің сақтандыру компаниясы екінші тарапқа соттың шешімінен кейін шығын орнын өтеуі тиіс.